Өңірде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің тиімділігі артып келеді. Бұған сандар дәлел. Мысалы, 2019 жылы облыста КТ және МРТ арқылы 4,9 мыңнан астам тегін тексеру жүргізілген. Ал ағымдағы жылдың 5 айында 18 мыңға тарта қызмет көрсетілген. Бұған қордан 250 миллион теңге аударылыпты. Сәби сүю әр ерлі зайыптың арманы. Алайда жұптардың бәрі бірдей атаны атана алмайтыны шындық. Мұндай сәтте медицинаның көмегіне жүгінуге болады. В прошлом году в нашем регионе родилось уже 103 ребенка по данной программе. Өткен жылы біздің өңірде экстракорпоралды ұрықтандыру арқылы 103 бала сәтті дүниеге келді. Оның 16-сы егіздер. Ал ағымдағы жылдың алғашқы 90-ында 20 сәби өмір есігін ашты. Процедура міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қызметтерінің тізіміне кіреді. Сондықтан сақтандырылған пациенттер оны тегін алады. Алайда қор қызметінде әлі де қиындықтар бар. Соның бірі сақтандырылған пациенттердің 100%-ға жетпеуі. Солтүстік Қазақстан облысы бойынша 93.196 адам сақтандырылмаған. Бұл 17,5%-ді құрайды. Биылғы жылғы 1-ші қаңтардағы жағдаймен салыстырсақ, бұл 18,4%-ді құрайды. Ол кезде 98.152 адам сақтандырылмаған болатын. Яғни сақтандырылмаған азаматтардың азаюы байқалады. Бұл 0,9%-ға азайғанды көрсетеді. Кейбір медициналық қызметтерге науқастың қаржысы жетпеуі мүмкін. Қордың жергілікті филиалы өкілдері мұндай қиындыққа тап болмас үшін тұрғындарды қатарға қосылып, сақтандырылған статусындағы тұлға болуға шақырады. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсен, МТРК.